Папа, папа, маған дейтін бір адам ба, бір ойыншық секілді бір адам алып беріңізші маған, маған дос керек. Ай, балам, саған адам керек пе? Болды онда, саған бір Али деген біреуді қамап қойдым. Сол түрмеде барып любой кезде ойнасаң болады, түсіндің ба? Саған арнап әкелдік, ой, жаным. Қазір ол адамға вообще сөйлемеңдер, түсіндіңдер ма? Бізді сөйлемейтін деп ойласын. Ха-ха-ха. Е, қамалып отырғаныма ровно 2 сағат болды. Мына жерде дейтін мынандай бір роботтардан және де бір мынандай бір Веномның баласынан басқа түк ойнайтын қызық жоқ. Қамалып отырғаныма 2 сағат. Мә, достар, мына жерде ішім кәдімгідей пысып кетті, ё-моё. Мына жерде сыртта қарасам, мына Веномның отбасысы жүр, бірақ маған үндемейді, достар. Неге? Мәссаған! Ей, ей, бір бөле десеңдерші, ей! А, кетіп қалды. Ал тағы да кетіп қалды. Мына жерде туалет бар екен мынандай, өйстіп, о, ішің ысытпайды. В общем, мына жерде білмеймін, не жазып қойған. Е, тоқта, отпустить вниз, мынаны көрмеппін ғой мен, достар. Ого, достар, е, ашылды. Бәсе, неге бұндай ашылмайды деп қоямын. Бәсе, осындай бір нәрсе болу керек қой. Так, Веномның, короче, ана заттарынан тез тез секіріп өтіп кетейік. Ана Веном дейтін андай дауыс шығармай ма? I am Venom. Деп дауыс шығармай ма? Иә, базар жоқ. Так, мына жерден бүйтіп жоғарыға шығамыз да, мынаны ашсақ, базар жоқ, достар. Мә, ойбай, немене бәле мынау? Ой, ё-моё, шыңғырған несі мынау? Өзімен өзі қуып қалған ба? Әдейі мені қорқыту үшін ғой, достар. Так, астыға түсіп көрейін. Ух ты, айналамның барлығы Веномның достары қаптап кетіпті. Так, күте тұрайын. О, о, о деп өтіп кетеміз. Ендігі мәселе, так, күрекпен қазу керек екен ғой, достар. Ё-моё, так, бізде күрек алмайды ғой, достар. А, міне, алынады екен. Так, енді біз дейтін қазамыз, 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 достар. Біз дейтін уже қазып тастаймыз. Мә, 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 мә! Ух ты, немене бөле, астқа түсіп кеттік па? Біз подвалға түсіп кеттік ау деймін, достар. Оппаны, өтіп кетеміз. Оп, оппаны, өтіп кетеміз. О, міне, достар, бәсе, осы екен ғой шыңғырып жүрген. Бәсе, ойбай, секіреді ғой мынау еще. Ойбай, достар, секіріп жатыр. Бәсе, мен қорқыту үшін. Ойбай, Веномның достары ғой деймін. Так, енді біз дейтін солға бұрылуымыз керек и мына жақтан жоғарыға сатымен шығуымыз керек. Аха, артта не бар? Охо, мына жақпен көрейік. О, достар, мәссаған, базар жоқ, Веномның адамдары бізге келе жатыр. Ё-моё, е, Веном, бір бәле десеңдерші, досым. Е, мына үндемейді, айттым ғой, достар, үндемейді. Достар, сіздерге бір бәле деді ма? Вообще үндемейді маған мыналар. Так, міне, мен шықтым ғой. Ей, келмейді ғой мыналар. Ей, ей, мен шығып тұрмын ғой, міне. Оп, оп. А, келмейді екен. Бопты, мақұл, өздері білсін. Мен дейтін қашып кете беремін. Уху, так, мына жақпен жүреміз и дейтін, ох ты, мына жақта портал. Немене бар мынау? Кетейікші, ё-моё. Так, мына жерден бүйтіп секіреміз. Оп, оп, ана. Енді біз дейтін, мә, мына жерде де Веном жүр ғой, достар, базар жоқ. Мә, енді біз дейтін бұны құлату үшін бізге бір кнопканы басуымыз, а, мынау тұр екен ғой, кнопканы мынаны басуымыз керек екен. О, мына жерде де Веном жүр, достар. Е, судың ішінде де Веном жүре бере ма, не? Базар жоқ, комментарийға жазып кетіңіздерші сіздер дейтін. Так, мына жақтан бүйтіп өтеміз. Ойбай, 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 достар! Ё, не болып кетті өзі? Так, а, бұл дейтін төбеге шыққан кезде біз дейтін бұны пайдаланамыз да, секіріп қалуымыз керек екен ғой, дәл осылай, достар. Мәссаған, интересно. Енді біз дейтін оңға қарай, аха, мына жерден өтуіміз керек па, қалай өзі? Или мына жақтан өтіп қойдық қой бізде, по идее. А, өтіп қойдық. Енді біз дейтін астыға түсеміз. Базар жоқ, овчаркалар тұр, достар. Е, овчарка ма, мысық па мынау? Ит қой әйтеуір, не болса да. Так, секіреміз, секіреміз, секіреміз. Ё-моё, көтім тістеп алмасын. Е, достар, мәссаған! Оп, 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 аш, аш, аш! Уф, әйтеуір дегенде өтіп кеттік қой. Мә, батут па, не? Базар жоқ, батутқа келдік па, не? Опана, кнопканы басып жіберейін, достар. Опана, бастым. И оп, опана, секіреміз енді. Ойбай, достар, жаңа әлде мені қуалаған дәл осы заттар емес па? Так, оңға ма, солға ма? Жоқ, бұларға өтемейміз, мынаған өтіп кетейік. Опана! Ойбай ай, Немене, достар, мынау бізді қорқыта берді ғой. Өле, достар, бізді қорқыта берді ғой. Мәссаған, енді біз енді сол жаққа. Мә, мына Веном екен ғой, достар, мәссаған. Қалай екен, қорқыттың ба? Мәссаған, конечно, конечно, қорықтым. Сен де неғып қорқытып жатсың мені? В общем, короче, осы жерде қорқыт деген ғой маған. Хе-хе, ренжіме, а так. Ой, ренжіме дегенде, мақұл, енді ренжімейсің, ренжімей ақ қойшы, мақұл. Бірақ келесіде қорқытпа, е, түсіндің ба? Е, болды, болды, қорықпаймын ғой. Болды, қорықпа. Так, енді біз дейтін мына жақпен секіреміз. Оппана, оппана, опа, опа. Ой, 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 дірілдеп жатқан емес, достар, ема. Так, енді, мәссаған, достар, мынаны қараңыздар. Оңға қараймыз, солға қараймыз, оңға, оңға, аха. Базар жоқ, мынау бізге қарап тұр ма, достар? Базар жоқ. Так, енді мына жақпен жүре берейік. О, өтеміз. Опана. Ойбай, достар, құлап кеттім. Ема, құлап кеттім ғой, достар. Қайта өтейінші, кстати. Оң, оң дейміз, асықпаймыз, асықпаймыз. Опа. Сатын алып аламыз да, мына жерге қоюымыз керек сияқты, достар. Опа. Так, енді біз дейтін жақта есікті ашып жіберейік. Ойбай, басым. Опа. Әдемі кетті. Ойбай. Чё за робот, достар? Мен жаңа лего роботым немене, дәуіп кеткен бе? Жаңа ғана мен ойнап жүрген орын, орын, ойбай, орын, ойбай, не деп тұрмын? Робот еді ғой. Так, ашып көрейік. Ух ты. Мына жақта Веном бізге қарап тұр. Мә, бұл, по идее, Веном көзі көрмейді ше, бірақ есту қабілеті жақсы бұлардың, достар, ше. Біз дейтін торға тиіп кетсек, сразу естіп қояды бар ғой. Опана. Опана, опана, өтеміз. Ашыл. Так, енді біз дейтін мынаны ашамыз ба? Ух ты. Бізге ключ берді, базар. Мына жақта кім бар? Мына жақта ашып көрейікші, ема, достар. Охо. Ойбай, достар, Веномның баласы жүр ғой мына жерде. Ема, әрі қарай кетіп қалды. Мәссаған. Мына есік ашыла ма, достар? Ашылмайды екен. А, жоқ, ашылады екен. Базар жоқ. Қай кетіп қалды Веном баласы? Мәссаған. Жоғалып кетті ме, не, Веномның баласы? Базар жоқ. Жоғалып кеткен. Не еді, бүйтіп сындырып ашып көруге болады екен. Так, бәх ете қалады қазір, достар. Көрдіңіздер ма? Бәх ете қалды. Так, енді біз енді сондай сатып аламыз да, короче. Оппана дейміз да. Оп, а, жоқ, достар, сатының қажеті жоқ сияқты, достар, бүйтіп секіреміз да. Секіріп өте беруге болады екен, прикиньте. Базар, ойбай. А, комнатаға келдік па, не? Е, мынау арамушка отыр екен ғой, ешек. Ей, ей, ей. Сен мына жерде тұр екенсің ғой, е, маған қарап, е. Сорлы десейші, не мәз болып тұрсың, өу, кеш төбелесіп тастайық конкретно. Ей, екеуміз төбелесеміз бе конкретно? Давай, кел, төбелесейік, ал. Ме, ме. Е, мен төбелеспеймін, а так. Е, конкретно, сен мына жақтан өте алмайсың, түсіндің бе? Қалай өте алмайсың? Өте аламын мен, өу. Достар саған лайк баспайды, тіркелмейді де. Сол рас болса, достарың тіркелсінші, ал. О, доқты, достар, мынау сіздер тіркелмейді дей ма, не? Давайте, достар, сіздер тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Мынау дейтін сенбейді ғой тегі бір. Конкретно тіркеледі, лайк басады. Ал ендеше, достар, бізге берген уақыт та осымен тәмам. Қазір мен, достар, мынамен бір төбелесіп тастаймын. Ал ендеше сіздер тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Всем пока!